Ассалаумағалейкум құрметті көрермендер, сіздермен бірге KSKZ және біз осы құрылыс саласына керек строитель оқудың жарышына керек өскенде құрылысшы болмасам мына енді бірінші рет түсіріп тұрған сияқтымын сіздер үшін, бірақ мен бұны бірнеше рет ойнадым. Кейде бірінші орын алып, бір рет қана бірінші орын алып, мен тағы орын алуым мүмкін. Қазірше біз построек рет магнит қызық болып тұр, осы магнит жасап көрейік. Бірақ бұл жақта көбісі кім қандай лабиринтті көбісі таңдапты. Мақұл, лабиринт болса лабиринт жасайық. Көрейік. Негізі мен шыны керек 2 жыл бұрын ба лабиринт көп жасайтын. Інім екеуміз жарысатынбыз. Мен бұл туралы орысша каналымды салдым, осы роликті көрсеңіздер болады. Мен орысша каналым KS.ru, осы қазақша каналым KSKZ. Мына жерін бастай берейік. Орысша ба? Орысша каналымда түсіріп жүрмін. Мен осы лабиринт соққан жақсы көремін. Тупиктарды жасауды. Мен негізі білмеймін неге мен профессионал емеспін, бірақ өзіме ұнайтын лабиринт жасау. Мен осы күшті шығады. Осы білімімді мен қазір қолдануым керек. Мына қысымдары мына жерге қойып бізде әрқайсысына 5 минуттан беріп отырады. Басқа игроктарда, басқа ойыншыларды строить етіп жатыр, құрып жатыр өзінің туындыларын. Және біз бәріміз бір-бірімізді ассистент етеміз. 1 жұлдыздан 5 жұлдызға дейін. 1 жұлдыз жаман, өте жаман. 2-ші жұлдыз жаман, 3-ші жұлдыз жаман емес, орташа деген сізді енді түсінікті ма? Неплохо дейді. 4-ші жұлдыз хорошо, 5-ші жұлдыз, хорошо деген жақсы деген сөз. 6-ші, 5-ші емес, 4-ші жұлдыз жақсы. Ал 5-ші жұлдыз бізде жарайсың емес. Сондай ерекшелігі бар. Мына жерде жоп. Мына жерде бірақ проход болып қалды ғой, мына жерге қояқ. Қандай. Енді бүйтіп құрып келеміз. Асықпайын, былай. Еще мен қалай жатқанда тұзақ құрам еще. Эффект болу үшін басқалар жұлдызы қою үшін тұсақ құру деген өнер ғой, неге шыны керек. Лава қойып қоямын, лава ойдыра, дыра жасаймын құлайтындай. Тез есіктер жасаймын. Тағы сондай ерекшеліктер жасаймын. Қазірше бүйтіп осылай құра берейін. Мына вход пен выход. Екеуі біреу любой вход, любой выход қой. Главное екеуіне жетуді қиындату керек. Бұлай істеп қояқ. Мына жерде тупик болсын, конкретно тупик. Бұлай жасақ еще. Неге болмасқа. Бұлай беріп апарамыз тупиктарды мен яқта көп қыламын. Еще раздатчиктар қою керек. Айтақшы ұмытып кеттім ғой. Раздатчиктар бәрін соны қойғанда олмен взаимодействовать етуге болмады. Оның ішіне кіріп зейлялар қоюға, стиралар қоюға болмайды. Активировать етілсе бәрі істеймін. Сол үшін қиындау. Мына жерге қойық. Осында тубик болсын ерекше. Қай жерге қойық? Осы жерге қойық. Мына жерге қойық. Бүйтіп рандомна қою керек қазірше. Нормально сақ. Мына жерге қойық. Ең болмасқа. Мына жерге тағы бір тупик жасау керек. Жоқ, бұлай емес, ана өшіріп, ана шетіне қою керек. Мына қате қойып қойын. Ана шетіне қою керек. Осылай бұлай қойып қоямыз. Бұлайынан, кіміне тупик шықты енді. Мына жерге қойып қоямыз. Болды, екі жаққа развилка кетеді. Мына жерге тағы блок қояқ. Енді қақа қоямыз. Енді мына жерді мен ойша ашу керек сияқты. Осы жерді ашу керек. Кәдімгі тупиктің өзі болып кетті. Енді мына жерді ашақ. Бұл жерде тупик болсын. Енді не істейміз? Енді бізге тұсақ құру керек. Лава керек, раздатчик керек. Әшейін көрініс ретінде олар шынымен жұмыс істемейді. Лава жанбайды, себебі игроктар бәрі креативті жүрмейді. Выживанияда жүреді, бірақ оларға ешқандай әсер етпейді. Жүрек выживания, бірақ олар негізі креативті ұшып жүреді. Қызықшы негізі. Раздатчик, лава, бәрін алдым. Енді маған бұларды орнату керек. Мына жер паутина жоқ екен. Енді мына жерге қояйық. Бір жерді таңдайшы. Осы жерге таңдайық. Осы жерге жақсы бұрышына таңдайық. Бұрышына татып етіп қойып қояйық. Ішіне лаваны. Мына аптасы алмайды мынау. Қуамын ау. Бұлай. Мынау істемейді вообще. Мынау вообще істемейді. Раздатчик істемейді. Лавада қуған. Ондай жай көрініс ретінде қоя салайықшы. Раздатчик қойды құлай. Лава аяқта тұра берсін. Көргіміздей ішінен сатып қоюға болмайды. Ішіне көруге болмайды. Үстіне ковер жоқ қойық. Клем жоқ қойық. Бұлайша. Как будто бір сияқты бір тұсақ тұрғандай да аналар көршін. Мына жерге мына емес, раздатчик қойық, ковер қойық. Басқаларын бәрін әшейін раздатчиктарды қойып шыға берейікші.
мына раздатчик қояйық. Так, уақыт азайып жатыр. 40 секунд. Так, 30 секунд қапты. Так, не болса мына жақта паутина жоқ шығар, паутина. Мына бүткіл жерін қарап шықтым, мен ұмытып кеттім. Жоқ, паутина жоқ. Күшті ұсақ шығады. Ол да бір үлесін қосатын еді да, неге шыны керек. Так, 15 секунд қалып мен что-то не это слишком аппликация өткіздім. Мына жерге раздатчик, мына жерге раздатчик, сосын мына қай жерге. Осы жерге раздатчик. Тағы жоқ, мына жерге бар. 5 секунд, бір жерге қойып өкініш. Так, мына жерге қойдық. Болды. Ой, емай, бұл өшіп кетті. Мына жерге мен дұрыстап қоймай жүріп, екеу қойып жүрген сияқты мені ешкім етпейді. Так, енді біз не мынау. Енді айтаған деген едім, біреудікін бағалаймыз деп. Мына точно бір жұлдызға бағалаймын, мен басқа ой жоқ. Не мынау, лабиринт та? Вообще түсінмедім, шыны керек. Мы жыламыр ба бірнәрсе қосып қоймын, вообще тұнайым ба бірнәрсе түк лабиринтқа қосып тұрған жоқ. Әшейін жүресің, бүйтіп жүресің, бұл жақта заблудиться етіп алмайды ғой, мына жақта. Еще фотты көрініп тұр, да, мынау не? Мынау одан жаман ғой, не мынау? Әшейін декор сияқты мынау. Лабиринтқа қосып тұрмай, мен түсінбей жүрмін. Үлкен ходтар. Бұны өтудің өзі керек жоқ. Болғанда бір жұлдыз. Мен білмеймін не екен, бір түрлі. Келесің ори, не мынау? Машина деп соған, кар деген, машина. Мына машина ұқсамайды, мына бір жануар ма бірнәрсе ғой, мына не мына шыға ма бірнәрсе мынау. Төкеліп тұрған аяқтар тұр. Біреудің аяғын кесіп тастаған. Біз вообще лабиринт құрап жатырмық, мынау не ұрған түсінбедім. Или Алис деген ба, или байқамайсыз деп қойдым, білмедім. Әйтеуір бір жұлдыз. Келесі, менікі. Бұл жерге міне енді идеально сапам. Күшті істек. Лабиринт, тупиктармен, күшті үш блокпен, высота 3 блок. Ловушкалар ішінде тұзақтар бар, лава қойылған, раздатчик, кабелмен замаскировать етті. Тупиктар ғырын точно мен бірінші орын алым керек, негізші. Бірақ басқа біреулер мұқтысым мүмкін. Бұл енді қайсын болады? Нормально істеген. Жақсы деген. Бірақ мен түсінген бойынша бұл онша емес. Себебі бұл аяқтамаған. Сош мен 2 жұлдыз қойдым. Плохо. 3 жұлдыз болса, не плохо. Жаман емес деген. 3 жұлдыз қоятын, бірақ ол аяқтамады. Аяқтау керек еді. Мен аяқтадым. Так, келесі нормально. Обычный лабиринт, бірақ шыны керек қарап көрсеңіздер, мына жерде жүріп оңай ғой. Мынандай бір вход бар, бүйтіп барасың, болды уже. Входта тұрсаң, мына чел өтіп кетті. Бір сіз 3-4 секунд қой болды ғой кетсе. Спокойно өтіп шықты. Бұл бізге кереміз. Бірақ жастарайны неплохо деп қойдық. Егер сложно қойса 4 жұлдыз, декор болса 5 жұлдыз әрине. Бұл енді түсінікті енді Эндер портал тұратын жер ғой әйтеуір. Эндер портал тұратын жер нормально, бірақ 1 жұлдыз қойып деп тұр. Неге себебі бұл лабиринт емес. Бұл негізі лабиринт ұқсас, бірақ лабиринт емес. Лабиринт деп атауға болады, бірақ ол аяқтамаған еще немене орған түсінбейді. Бірақ сіздер өздеріңіз комментарияда бағаласаңыздар болады. Ал мынау бізде лабиринтпен қойыпты, бұл Pac-Man. Анда бір жұлдыз. Неге десеңіздер, бұл лабиринтқа ұқсап тұрған жоқ. Мен 2 жұлдыз қояйықшы жастар. Себебі бұл Pac-Man негізі популярны болған бұрын, бірақ қазір емес. Мына жер Pac-Man сарыны приведение. Мен ойымша көп жұлдыз қою керек. Бірақ ол просто дизайн көрсеткен. Негізі кәдімгі лабиринт құру. Негізі Pac-Man кәдімгідей ұзын лабиринт. Мен қандай орын алдым? Мен бірінші орын алдым. Мен қанша жұлдыз алдым? Мен 21 жұлдыз алдым. Мен 21 жұлдыз алдым, бірінші орын алып кеттім. Мына уже екінші рет сонда қараймын, алдындаған просто видео қылсамақ. Мынау идеально ғой, 21. Мынау да почти 21 апты просто ол. Менен кеш шаған сақтау, мен бірінші көрсеткен жақсы болды ше. Фартаны өттік конкретно болды. Құрмет көрермендер, менің арнама тіл келіп кетіңіздер. Сау саламатта болыңыздар.